Еліміздегі су тасқыннан зардап шеккен кәсіпкерлерге 2,2 миллиард теңге өтемақы төленген. Ұлттық экономика министрлігі зардап шеккендердің мүліктік шығынын өтеу үшін үкіметтен 12,1 миллиард теңге қаражат бөлінгенін хабарлады. Осы уақытқа дейін кәсіпкерлік субъектілер тарапынан 455 өтінім түсіпті, оның 374 мақылданса, 222 өтінім бойынша 2,2 миллиард теңге көлемінде төлем жасалған. Мәселен, Атырау облысындағы 215 өтінім мақылданып, 2,1 миллиард теңге бөлу жоспарланған. Сонымен бірге Бас Қазақстан облысындағы 40 кәсіпкердің шығына қайтарылатын болса, Солтүстік Қазақстан облысында 44, Қостанайда 35, ал Ақтөбе облысында 24 өтінімді өңірлік комиссия мақылдаған. Зардап шеккен кәсіптің 70%-дан астамы дүкен, сауда үйлері мен базарлар болса, 4%-ы қоғамдық тамақтану нысандары екен. Бұдан бөлек 4% өнеркәсіптік және азық-түлік тауарларын өндіру нысандары, ал 3%-ға жуығы қонақ үйлер, демалыс орындарына зақым келіпті. Енді мақұлданған өтінімдер тамыз айының соңына дейін беріледі деп жоспарлануда. Ал күрделі жөндеуді талап ететін нысандар бойынша қажетті сараптамалар мен құжаттаманы қабылдау қорытындысынан кейін төленетін болады. Қоғамдық көліктегі кезекті жанжал. Бұл жолы Қонаев қаласында ер адам автобуста жолаушыны пышақтап тастады. Оқиға куәгерлерінің айтуынша, суық қару ер адамның мойын тұсына тиіп, жарақат алған азамат автобус ішіндегі жолаушылардың бірінің үстіне құлаған. Мына бейне кадрлардан ер адамдардың қызыл кеңірдек болып, ерегесіп жатқан анық байқауға болады. Қолын қанға малған 36 жастағы күдіктіні тәртіп сақшылары дереу ұстады. Олар ол қазір уақытша ұстау изоляторына қамалды. Қоғамдық көлікте 41 жастағы ер адамға пышақ жарақатын салған облыс орталығының 36 жастағы тұрғынын ұстады. Сөлтіруге оқталу фактісі қалалық полицияда тіркелді. Қазіргі уақытта тергеудің толықтылығы мен объективтілігін қамтамасыз ету үшін барлық қажетті тергеу әрекеттері жүргізілуде. Алматының бас жоспарына қатысты пікірталас әлі де жүріп жатыр. Стоп застройке тобының сарапшылары былтыр қабылданған құжатта бірқатар маңызды мәселелер ескерілмеген дейді. Айтуларынша, жоспарды бекіткен кезде 2002 жылғы қателіктер тағы да қайталанған. Қоғам белсенділерінің уәжін әріптесім Диана Тұрлыбек тыңдап келді. Мегаполистің бас жоспары өткен жылдың мамыр айында бекітілсе де, қоғам белсенділері арасында қызу талқылануда. Стоп застройке сарапшыларының пікірінше, бас жоспарда тек тұрғын үй санын көбейтуге басымдық берілген. Халықты тұрғын үймен қамтамасыз етеміз деп, шаһар келбетін бұзып алуға болмайды дейді олар. Алматыдағы бір-бірімен иін тіресіп тұрған үйлердің тығыздығы жер сілкінісі болған жағдайда адамдарды құтқарып қалу мүмкіндігін шектейді. Себебі үйлердің көптігінен тіпті құтқару машиналары жүретін жол жоқ. Бас жоспарды қайта дайындау немесе түзетулер енгізбестен бұрын төтенше жағдайлар туралы заң қабылдап, қала құрылысына қатысты кейбір талаптарды сол заңға қарап бейімдеуіміз керек деп ойлаймын. Сондай-ақ сарапшылар қаптаған көлік пен құрылыстан шаһардағы ауа сапасы нашарлап, әсем қала тарихи келбетінен айырылып бара жатқанын айтады. Сондықтан мамандар қала сыртындағы аймақтарды дамытуға басымдық беріп, түрлі нысандарды сонда салуды ұсынады. Нәтижесінде күн сайын шаһарға кіретін көлік саны да азайып, ауаның ластануы да төмендейді. Құжатта қаладағы трамвай жүйесін қалпына келтіру және дамыту мәселесіне қатысты нақты ұстанымның жоқтығы өте қынжылтады. Соңғы жылдары ауа қаншалықты ластанғаны бәрімізге белгілі. Бұл тұста көлікті азайту басты мәселе. Ол үшін менің ойымша трамвай желісін қайта әкелу керек. Трамвай әмбебеп көлік. Артықшылықтары көп, қаланың көркі. Осылайша белсенділер Алматы қаласының 2023 жылғы 3 мамырда бекітілген бас жоспарына өзгеріс енгізу керек деген ұсыныс білдірді. Қаладағы тарихи орталықтарға назар аударып, кеңестік кезеңде салынған шағын аудандарды жандандыру керектігін айтады. Диана Тұрлыбек, Ринат Абылқайыров, Влад Шишко, Информбюро, Алматы. Алагүлді гидропланынан құлап зардап шеккен Баян Мамышева санитарлық авиациямен Талдықорғанға жеткізілді. Қазір ол облыстық ауруханада ем қабылдауда. Туыстардың айтуынша жағдайы әлі де ауыр, оған бірнеше күрделі ота жасалу керек. Жарақат алған әйелдің жақындарымен өңірдегі әріптесім Меруерт Сабыртай тілдесіп келді.
Алагөлге шомылуға барып, аурухана төсегіне таңылған әйелдің есімі Баян. 40 жастағы келіншек Талдықорған қаласының тұрғыны. Мамандығы фармацевт. Көлге отбасымен бірге қыдырып барған оқиға анасының, әпкелерінің көз алдында болған. Баян гидропланның ұшып жүргенін көріп, ұшқышты жағадағылар арқылы шақыртып, анасына қол бұлғап мініп кеткен дейді туысы. Біз 7 адам болып бардық Алагөлге демалуға. Барлығымыз ол оқиғаны көрдік. Өзіміздің көзіміздің алдынызда болды. Біздің зона кішкене арғарта болған соң дәп құлағанын оны көре алмадым. Бірақ мама мен кеттім деп махатеп қолымен бұлғап кеткенін көрдік. Қазір бері қарап келе жатыр, сөйледі. Сөйлеп жатыр есінде, бірақ енді басым ауырады, көзім қисайып кетті, мына несі сүйегім түсіп кетті, содан бетім смещенный деп. Баянның жағдайы әлі де ауыр, өздігінен жүре алмайды. Миы шайқалып, көзіне зақым келген, бет сүйегі аяғы сынып, тізесі жараланған. Бір емес, бірнеше күрделі ота жасалуы керек, ем-домына өте көп қаражат қажет дейді жақындары. Сондай-ақ Ақмарал Мамышева қазақстандықтардан көмек сұрайды. Апатқа ұшыраған жеңіл ұшаққа мінгендерден сурет, бейне жазба, қызмет ақысын төлеген түбіртек болса жолдауларын өтінді. Оның айтуынша гидро план иесі кәсіппен айналысқанын жоққа шығарып отыр. Ұшқышқа жауап тұр, түгел барлығын мен ешқандай келісім бермегенмін, ол ұшпау керек болған дейді, бірақ сол Алакөлде сол периодта демалған, барлықтары прекрасно біліп тұр оның бағасын, несін, бірақ енді мен енді қазақстандықтарға сұрайтыным, демалған кісілер, отырған кісілер, жақындап сұраған кісілер болса, көмектесіңіздерші жаңағы. Ешкім жауапкершіліктен қашпау керек. Бізде кішкене тәртіп орнау керек. Ал кеше көлік министрі ел аумағындағы авиациялық қызмет көрсететін кәсіпкерлерге жаппай тексеріс жүргізілетінін айтқан болатын. Каждый летательный аппарат, он безусловно на определенный срок, то есть кез келген ұшатын аппаратқа бір жылдық немесе үш жылға дейін ұшуға жарамды екені туралы сертификат беріледі. Сіз айтып отырған дельтаплан типі сертификат алмаған. Осыған байланысты әуе кемелері мен дельтаплан типтес ұшу аппараттарына, соның ішінде AN-2 ұшақтарына да кешенді тексеру жүргізу туралы шешім қабылданды. Ал Сона Ньюс Кейзет порталының ақпаратына сүйенсек, жеңіл ұшақ иесі зардап шеккендердің туыстары емге қомақты қаражат талап еткенін айтыпты. Кәсіпкердің өзімен байланысу мүмкін болмады. Еске сала кетейік, оқиға 25 шілде күні Ақши ауылында болған. Гидроплан суға құлап, екі адам зардап шеккен еді. Меруерт Сабыртай, Мирас Анитов, Информбюро. Ал Бурабай курорттық аймағында квадроцикл аударылып, 19 жастағы қыз көз жұмды. Тағы бір студент жарақат алған. Астанадан демалыс орнынан барған жасөспірімдер қос дөңгелекті көлікті жалғалған екен. Қыздардың бірі рөлге, екіншісі артына жолаушы ретінде отырыпты. Бірақ бой жеткен тізгінге ие бола алмай, бұрылыста аударылып қалған. Апат салдарынан басынан жарақат алған жолаушы қыз ауруханаға жеткізілген. Өкінішке қарай ол есін жимастан көз жұмды. Ал дене жарақатын алған екінші науқас амбулаториялық емге жіберілді. Қазір полиция іс қозғап, квадроциклді жалға беретін орындарды жаппай тексеріп жатыр. По факту дорожно-транспортного происшествия. Жол көлік оқиғасы дерегі бойынша Қазақстан Республикасы қылмыстық кодексінің 345-ші бабы 3-ші бөлігі бойынша сотқа дейінгі тергеу амалдары жүргізілуде. Сондай-ақ сотқа дейінгі тергеу аясында қауіпсіздік талаптарына сай келмейтін тауарларды шығару немесе өткізу, жұмыстарды орындау, қызметтерді көрсету фактілері анықталды. Тергеушілер квадроциклдерді жалға беру пунктінің қызметін қауіпсіздік талаптарына сәйкестігін тексереді. Париж Олимпиадасында олжа салған спортшыларға жергілікті биліктің қанша қаражат беретіні белгілі болды. Бұл тек мемлекеттен тағайындылар сисиапат. Бұдан бөлек сүйінші жаңалыққа жомарт жандардың байғасысы бар. Мәселен, ел мерейін асырып Олимп шыңын бағындырған Елдос Сметовке ақтөбелік кәсіпкер 100 бас жылқы атады. Айта кетер жайт, ерекше жанкүйер болған жандарда тосын сыйға тап болды. Әріптесім Нұрадин Рақай тосын сыйлар топтамасын біліп келді. Биылғы Олимпиада ойындарында 205 елдің 10 мыңға жуық спортшысы 329 медаль жиынтығын сарапқа салуда. Жеңіс үшін жан берісіп, жан алысып жатқан тек спортшылар емес, теледидар алдында өрендеріміздің тілеуін тілеген жанкүйерлер де көп. Елдос Сметовтің жеңісіне қуанған бұл азамат тараздық. Парижге барса қолдап татамиға шығардай, ескі теледидарды төмпештеген тұрғын жан тәнімен айғайлайды. Мұнысын Олимпиадада чемпион атанған Елдостың өзі татамиде естігендей болдым деп әзілдейді.
Бүгін ерекше жанкүйерге Елдос Сметов тосын сый жасап, су жаңа теледидар тарту етті. Ал ақтөбелік кәсіпкер тарихи жеңіске жеткен балуанымызға телефон соғып, 100 жыл қана чемпионның алдына айдап апаратын жеткізді. Айта кетер жайт, бабы келгенімен бағы шаппай жүлдесіз қалған спортшыларға да елдің ықыласы зор. Меселі басылмасын деген ниетпен мәрт азаматтар жарыс жолынан шыққан спортшыларға сый құрметін көрсететінін айтуда. Мәселен, дзюдошы Абиба Әбужақыноваға кәсіпкер стипендия тағайындайтынын жеткізді. Ал жергілікті әкімдік жерлес спортшыларға берілер сыйақысын белгілеп қойған. Қаражат әр аймақта әр түрлі. Олимпиада ойындарында бірінші орын иеленгені үшін 727 айлықтық есептік көрсеткіш, немесе 2.684.000 теңге көлемінде ай сайынға ақшалай жабдықталым келесі Олимпиада ойындарына дейін беріледі. Сонымен қатар облыс әкімдігі тарапынан олимпиадалық, паралимпиадалық және сурдлимпиадалық ойындарының чемпиондарына бірінші орын иеленгені үшін 3 бөлмелі пәтер беріледі. Күміс, қола жүлдегерлеріне де ақшамен пәтер беріледі. Тек бөлмесі мен қаржысы сәл аздау көлемде. Жаттықтырушысына да жалақы тағайындалады. Ал спорт министрлігі тарапынан алтын алған спортшы мен бапкеріне бір реттік 250 мың доллар ақшалай сыйақы тағы бар. Айта кетейік, қоржынға алтын мен қола жүлде салған Елдос Сметов пен Ғұсман Қырғызбаевтың арқасында Қазақстанның балуандары дзюдо рейтингісінде екінші орында тұр. Парижде өтіп жатқан дүбірлі додада ел құрамасының еншісінде бір алтын, екі қола медаль бар. Әзірге жарыс жолына шығып жатқан спортшыларымыз жүлдеге ілікпет. Әсіресе үміт артқан үш боксшымыз алғашқы айналымнан ара салмады. Тек Сәкен Бибосынов, Мұхаммед Сабыр, Базарбайұлы, Әйбек және Нұрбек Оралбайлар ғана келесі кезеңге өтті. Нұрайдын Рахай, Дәулетбай Нұрмахан, Информ бюро, Тараз. Тегеранда палестиналық Хамас тобының саяси жетекшісі Исмаил Хания қаза тапты. Өлімді ирандық Ислам революциясы сақшылар корпусы растады. Араб ақпарат құралдарының дерегіне сүйенсек, саяси жетекші Тегерандағы штаб пәтеріне түскен ракетадан қасындағы оққағарымен бірге опат болған. Хамас бұл өлімге бүгінде Ливанды бомбалап жатқан Израильді айыптап отыр. Өткен түнде Иран астанасы Тегерандағы резиденцияға ракета түсіп, салдарынан палестиналық Хамас тобының жоғары лауазымды өкілі Исмаил Хания мерт болды. 62 жастағы ол соңғы жылдары ұйымға Қатар елінде отырып жетекшілік етіп жүрген. Ал осыдан бір күн бұрын Тегеранға келіп, Иранның жаңа президенті Масуд Пезешкянның инаугурация рәсіміне қатысқан болатын. Шетелдік басылымдардың хабарлауынша, Исмаил Хания қонған штаб-пәтерге ракета түнгі сағат 2-лер шамасында түскен. Соққыдан саяси жетекші жатқан жерінен тұра алмастан ажал құшқан. Бауыр көшбасшы Маджахет қозғал жетекшісі Исмаил Хания Тегерандағы Иранның жаңа президентін ұлықтау рәсіміне қатысқаннан кейін сионистердің штаб пәтерге жасаған соққының салдарынан қаза болды. Хамас тобы болған жайтқа Израильді айыптайды. Ирандық басылымдардың хабарлауынша қазір шабуылға қатысты тергеу басталған. Соққы салдарынан саяси жетекшіден бөлек оның оққағары да қаза тапқан. Ал Израиль билігі мен әскерінің өкілдері Ханияның қазасы жөнінде әзірге пікір білдірген жоқ. Өткен тәулікте Израиль іргесінде жатқан Ливан елінің астанасы Бейрутке соққы жасады. Салдарынан кемі 70-ке жуық адам жапа шеккен. Израиль қорғаныс күштері нақты нысаналарға шабуылдап, Хезболла радикал тобының командирі Фуат Шукурдың көзін жойғанын хабарлады. Бұған дейін Тель-Авив 12 адамның өліміне әкелген Галан жотасына жасалған шабуылға дәл сол азаматты айыптаған еді. Бірақ Хезболла бұл жайтқа қатысы жоғын хабарлаған болатын. Хизбалла joined Хамас. Соңғы 9 ай ішінде Хамаспен бірлескен Хезболла тобы Израильге мыңдаған ракета, снарядтар жіберіп ашық шабуыл жасады. Соның кесірінен біздің сарбаздар мен бейбіт тұрғындар қаза тапты. 60 мыңнан астан азаматымыз үйін тастап қашуға мәжбүр болды. Сақал мұндай террорлық шабуылдарға бейжай қарап отырмайды. Жауап ретінде Хезболланың командирлері мен Ливандағы әскери нысандарға соққы береміз. Палестина мен Израиль арасындағы қақтығыс былтыр 7 қазандағы Хамастың шабуылынан кейін ушықты. Содырларға қарсы арнайы операция бастадық деген Израиль Газа секторына ашық шабуыл жасауға көшкен болатын. Соңғы мәлімет бойынша қаза болған палестиналықтар саны 40 мыңға жуықтап, зардап шеккендер қарасы 84 мыңнан асқан. Шетелдік сарапшылардың пікірінше, Хамас жетекшісінің өлімі енді екі жақтың келісімге келуін қиындата түсуі мүмкін. АқШ пен өзге елдер таяу шығыстағы текетірестер ірі соғысқа айналуы мүмкін деп қауіптенеді. Оразай Нұртайұлы, Информ бюро.
Алматы облысы Қарасай ауданында емдом қабылдауға кетіп қайтыс болған әйелдің жақындары құқық қорғау органы қызметкерлерінен әділдік талап етіп отыр. Өйткені жеті ай бұрын емхана төсегінде тіл тартпай кеткен Айгүл Оразалықызының қандай себеппен көз жұмғанын әлі күнге дейін біле алмай отырмыз дейді. Қара жамылған отбасы кінәлілер жазасын алмады, тіпті полиция істі қарамады деп күйінеді. 49 жастағы келіншектің өліміне не себеп, құзырлы органдар не дейді? Диана Тұрлыбек анықтап көрді. Бұл Айгүл Оразалы қызы көз жұмған дәріхана. Мына басында жеке меншік компания емдом бөлмесін ашқан. 49 жастағы әйел ауруға шыдамай, дәл осы емдом кабинетінде антибиотик салдырмақ болған екен. Дегенмен өз аяғымен барған анамыздың сүйегін алып қайттық дейді балалары. Айгүл Оразалы қызы 90-ның бір күні тұмауратып, Қарасай ауданына қарасты Көксай ауылындағы жеке меншік емдом кабинетінің біріне екпе алуға барады. Туыстарының айтуынша, марқұмға салынған дәріден әйелдің ағзасы анафилактикалық шок алған. Мына төсекте жатқан етін, жатып бір 10 минуттай жатты да, мен осы Көксайда бір укол салатын жерім бар деді. Аптека деді. Сол жерге барып, өзім салдырып жүрген уколымды, системамды салам деді. Жолдасыма барып тастады. 20 минуттан кейін хабар келеді ғой. Бардық, барған кезде жаңағыда уже кетіп барған ғой. Соны медсестрадан сұрадым, не болды дедім, қандай укол салдым деп едім. Сифабел салдым. Мен ол сифабел ғой, аллергия ғой дедім. Жаңағыда аллергиясы бар адамға сіз қалай салдыңыз, сіз сұрамадыңыз ба десем, көзім шел басып қалды, кешіріңіз мені. Марқұмның жақындары өлімнің себебі медбикенің салғырттығынан дейді. Олар бүгінгі дейін кінәлілер анықталмады. Тіпті жеті айдан бері әлі де сот медициналық сараптамасының қорытындысын ала алмай жүргенін айтады. Ешқандай хабар жоқ. Звондасам, телефонға жауап бермейді, алдына барам, уже мен кіргізбейді ол жерге. Содан бері сондай. Генеральный нелерге, барлық жерге заявление жазып тастадым мен онлайн түрде ше. Ешқандай ештеңе қаралып жатқан жоқ. Мәселенің мән-жайын білмек болып аталмыш емдом кабинеті басшысына хабарластық. Ондағылар өз тарапымыздан барынша көмек көрсеттік. Адам өлімі бұрын-соңды болмады дегенді айтады. Ал облыстық полиция департаменті қылмыстық іс қозғалып сараптама қорытындысына сәйкес тергеу тоқтады дейді. Көксай ауылындағы дәріханалардың бірінде адамның қайтыс болуы фактісі бойынша аудандық полицияда сараптама тағайындалуымен қылмыстық іс қозғалды. Сарапшылардың қорытындысына сәйкес, өлімнің себебі жедел респираторлық вирустық инфекцияның салдарынан жедел өкпе жүрек жеткіліксіздігі болды. Прокуратураның келісімі бойынша қылмыстық іс қысқартылды. Сержан Айгүл Оразалықызының туыстары істі қайта қарауды сұрайды. Кінәлі жазаланып, әділдік орнағанын қалайды. Бүгінде марқұмның артында 4 баласы қалды. Кіші ұлы кәмелеттік жасқа толмаған. Үшінші топтағы мүгедек жолдасы мен қос құлыны қазір үлкен қызының қолында. Диана Тұрлыбек, Сергей Шуйский, Информбюро, Алматы облысы. Назарларыңызда Информбюро. Өскеменде жеке меншік балабақшаның тәрбиешілері мен ата-аналар шу шығарды. Олар бөбекжай басшысы жұмыс кестесін қысқартып тастады. Оған қоса мектепке дейінгі мекеменің қызметкерлері еңбек демалысына шыға алмай, тиісті төлемдерін әлі толық алмай отыр. Еңбек инспекциясына шағым түсірген наразы топқа әріптесім микрофон ұсынды. Жекеменшік балабақшаның тәрбиешілері еңбек демалысына шыға алмай жүргендерін айтады. Себебі тиісті төлем кей қызметкерге әлі берілмепті. Директор кеткелі мазамыз қашты деген шағымданушылар ақшамызды күтуден шаршадық деп отыр. Проблема в том, что біз екі ай бойы еңбек демалысымен денсаулық жәрдемақысын ала алмай жүрміз. Көбісінің еңбек демалысы аяқталып, қайта жұмысқа шығып жатыр. Кей қызметкерге демалыс төлемінің бір бөлігі маусым айында төленді. Бірақ ол жалақыдан да аз. Яғни бөбекжайдың иесі педагогтардың санаты мен еңбек өтіліне сай айлықты өз қалауынша төлейтін болды дейді наразы топ. Оған қоса кәсіпкер балабақшаның жұмыс уақытында қысқартуды көздеп отыр екен. Бұл шешімге ата-аналар қарсы. Родители не устраивают. Ата-аналар балабақшаның жұмыс күнінің 2 сағатқа қысқарғанына, балабақшаның 8-ден 6-ға дейін жұмыс істейтініне қарсы, өйткені балаларды қалдыратын және кешке алып кететін ешкім жоқ. Әрине, тәрбиешілер қауымы еңбек ақыларын қысқартқан соң басқа жұмыс іздеуге мәжбүр. Мәселенің мән-жайын анықтау үшін балабақша иесі Ольга Видоваға хабарластық. Ол қызметкерлерге төлемақыларын уақытында берілгенін айтып, сұхбат беруден бас тартты. Айтуынша, балабақшада бала саны аз, сондай-ақ мемлекет оған 80 миллион теңгеге жуық қарыз көрінеді. Ал қалалық білім бөлімі бұл ақпаратты жоққа шығарды. Ал тәрбиешілер еңбек инспекциясына шағым түсірді. 24-25 шілде аралығында Лада балабақшасының 12 қызметкер көлемінде біздің басқармамызға
шағымданды. Қазіргі уақытта еңбек инспекциясы басқармасының қайта құру рәсімінен өтіп жатқандықтан бұл балабақшаға тексеру ашу мүмкіндік жоқ болмай тұр. Бірақ бұл арыз қараусыз қалдырылмайды. Қайта құру рәсімі біткен соң жоспардан тыс тексеру міндетті түрде ашылады. Айта кетейік, бұл еңбек инспекциясына өңірдегі білім саласына қатысты 25 шағым түскен. Айгүл Мұртағалиқызы, Индира Кәкенова, Информ бюро, Шығыс Қазақстан облысы. Өскемен қаласында бүтін бір шағын ауданда жарықтың жиі сөнуінен тұрғындардың тұрмыстық техникалары бірінен соң бірі күйіп, істен шығып жатыр. Баспанаға қоныстанғалы жарықсыз өткен күндеріміз көп деп күйінеді жұрт. Соның кесірінен сағаттап тіршілік нәрі де тоқтап қалады екен. Таудың етегінде тұратын Бұқара шенеуніктердің мәселені шешеміз деген құр уәдесіне тойдық деп ашулы. 19-шы шағын ауданының тұрғындары істен шыққан қымбат тұрмыстық техникаларының өтеуін кімнен сұрарын білмей әлек. Айтуларынша жиі сөнетін электр жарығының кесірінен техникалардың сымы тұйықталып, күйіп кете береді. Енді содан өрт тұтанып, орны толмас қайғылы оқиғаға ұласып кетпей ме деп алаңдайды көпшілік. Енді осы жолы свет өшті. Мен жұмыста болдым, жұмыстан кесем, менде үйде уже резинаның есі шығып тұр. Қарасам, бәр жерді қарасам, осы холодильниктен ішіндегі резинасы, жоғары жағындағы резинасы күй кеткен. А егерде мен жоқ болдым, жұмыста болдым, а мына жердегі резинасы жанып, мына үй өртін кетсе, сонда оғанда кім кінәлі болады? Шағын аудан тұрғындарының қордаланған мәселесі мұнымен бітпейді. Көпшілік ауыз су сапасыдан ашар, ішуге жарамсыз дейді. Оған қоса тіршілік нәрі жарық сөнгенде тоқтап қалады екен. Налет қалады, ыдыстардың бәрінде іздер қалып қалады, және де мутный болып тұрады, ішкенге өте жарамсыз. Сондықтан да өстіп баклажкамен су тасып жүрміз, өйткені фильтр қою тоже қазір өте қымбат. Шулаған халықтың айтуынша шенеуніктер жарықтың да судың да жайынан хабардар, бірақ әнеміне мәселе шешіледі деп уәде бергендеріне бірнеше жыл өтті деп отыр. Ал атқамінерлердің айтар өз уәжі бар. Сентябрьдің ортасына дейін осы жұмыстар бітіріп, және ток осы мәселелерін шешеміз деп ойлаймын. Оның себебі көбінде ол ұрлық. Трансформаторлардың ішіне кіріп, адамдар ұрлық жасайды. Міне жақын арада ғана екі адам сол үшін ұсталып сотталды. Тағы міне бір ай өтпей, бір ай болмай тұрып, бір ай бұрын бір адам ішіне кіріп, осы ауданның тұрғыны постанциясына кіріп, ішіне қайтыс болған. Әкім орынбасары құрылыс жұмыстары жақында басталады деп сендіріп отыр, бірақ бұл сөзге көпшілік күмәнмен қарайды, өйткені шенеуніктердің орындалмайтын уәделерін бұған дейін талай естігенбіз дейді тұрғындар. Абай Нұржанұлы, Индира Кәкімова, Информ бюро, Шығыс Қазақстан облысы. 31-ші арна діни экстремизм мен терроризмге қарсы күресті насихаттауға бағытталған жаңа телехикая түсіріп жатыр. Сценарий авторларының айтуынша, 12 сағат сериалы жастардың бойындағы патриоттық сезімді нығайтып, отан сүйгіштікке тәрбиелейді. Әрі ел тыныштығын сақтау жолында басын қауіп-қатерге тіккен тәртіп сақшыларының қызметін кеңінен көрсетуді мақсат етіп отыр. Детектив жанрындағы телехикая 12 бөлімнен тұрады. Тал премьерасы қазан айының соңына жоспарланған. Давайте сделаем этот проект самым лучшим на 31-м канале. За доброту! Міне дәл осы киногерлерге ортақ жоралғы жасалған соң шығармашылық топ бір-біріне сәттілік тілеп түсірілімге кірісті. Жаңа жобаның атауы 12 сағат. Оның атауынан ақ негізгі оқиға жарты тәулік ішінде өрбейтінін аңғаруға болады. Авторлар көтеріп отырған проблемада ауқымды 12 бөлімнен тұратын криминалдық драмаға діни экстремизм мен терроризм тақырыбы арқау болып отыр. Идея была такова, что біз тақырыпты тереңнен зерттедік. Сала мамандарынан осындай қиын сәттерде келіссөздердің қалай жүргізілетінін сұрадық. Кепілдегі адамдарды аман алып қалу үшін не істеу қажет? Бәрін зерделеді, кеңес алдық. Мейлінше шынайы болған қалаймыз. Ал сценарийді жазуға шамамен 2 айға жуық уақыт кетті. Яғни сценарий бойынша террористер ел астанасындағы ірі сауда орталықтарының бірін басып алып, бірнеше талап қояды. Соған сәйкес елге белгілі полковник келіссөз жүргізуге, ал бақ өкілдері процесті көрсетуге міндеттеледі. Алғашқы талап орындалғаннан кейін террористер бір тәулік ішінде заңсыз ақша айналымына қатысы бар қаржыгерлер мен саясаткерлерді жазалауды сұрайды. Бірақ бұл тек басы ғана, деді басты рөлдердің бірін сомдайтын танымал актер Олжас Тоғымбет. Қобалжу бар. Енді ең басты актердің басты мақсаты ол көрерменнің көңілінен шығу, дұрыс па?
және де бұл бір персонажбен бүкіл сұрақтарға жауап беру, бұл сол жағынан қиында болып тұрды, ақтуалды сұрақ болғандықтан. Жауапкершілік көп, бұйырса жақсы жағынан шығады деген ойдамыз. Түсірілім жұмыстары 25 күнге созылады деді туынды авторлары. Ал дайын өнім қазан айының соңында қалың көрерменге жол тартпақ. Нұрболат Жаңабекұлы, Нұркен Тоқмұрзин, Информбюро, Астана. Информбюро жаңалықтарынан кейін «Қызыл шербет» телехикаясының 3-ші бөлімін тамашалаңыздар. Түріктің шытырманға толы туындысы тосын оқиғалармен жалғаспақ. Айта кетейік, «Қызыл шербет» телехикаясының көріп қана қоймай, байқауға қатысып, ең басты жүлде Түркияға жолдама мен апта сайын ойнатылатын техникалық жабдықтарды ұтып алуға мүмкіндігіңіз бар. Түріктің әйгілі актерлары сомдайтын сериалды бірге көрейік. Ал біз өздеріңізбен ертеңге дейін қоштасамыз. Аман сау болыңыздар.